Елімізде астық қолхаты енді тек электронды түрде жүргізілет. Қағаз бастылық, уақыт пен жол шығынын жою мақсатында қолға алынған жаңашылдық үстіміздегі айдың 23-де күшіне енеді. Соның арқасында отандық аграрийлер әлемнің кез келген нүктесінен жинақтаған өнімін сақтау бойынша келісім жасау мүмкіндігіне ие болды. Бүгінде егін шаруашылығымен айналысатын ауыл кәсіпкерлердің 20% жаңа жүйеге тіркеліп үлгеріпті. Бұл шамамен 4000 шаруа қожалығы. Еліміздегі нан қабылдайтын кәсіпорындардың 90% электронды астық қолхатымен жұмыс істеуге дайын тұр. Сондай-ақ minagro.kz сайтына тіркелгендер онлайн тәсілмен өнімін сауда нарығына шығара алады. Тағы бір тиімділігі электронды астық қолхатын кепілге қойып, банктен несие алуға да болады. Внедрение электронных зерновых расписок позволит. Электронды жүйе шаруалар деректерінің қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, тәуекелді барынша азайтуға бағытталған. Сондай-ақ астықты онлайн режимде сатуға мүмкіндік бар. Бұл жүйе кәсіпкерлердің жұмысын едәуір жеңілдетеді.